Бисмиллахиррахманиррахим. Аға, енді деген елімізде деген сайлау басталып жатыр. Әр түрлі пікірлер бар. Осы туралы әңгімемізді жалғастырып кетсек. Ал мына арымсыздар, бүгін Рамазан айының алғашқы күні. Құранда айтқандар, ол Алла есепшілердің ең жүйрігі сақ боларсыңдар деген. Барлық біздің өміріміз, тіршілігіміз барлығы деп өлшемге уақытқа келіп тіреледі ғой. Сондықтан айтады, уақыт емші дейді, уақыт төреші дейді. Барлығы келіп сол уақытпен шешіледі. Біздің тағдырымыз да барында. Сол есеп бойынша бүгін айдың хижраның Рамазан айының бірінші күні біздер оразаны бастап кеттік. Бірақ осыған енді Алла кімді адастырса, оларды түзеуші жоқ деген. Осыған қырсығып, мынау кезінде Мұса пайғамбарының болған замандағы Перғауынның қамаңда жаңа аздаған биліктің құлайдың түсірген барлық осы белгілеріне ашықтан ашық неше түрлі қан жауған, тасбақа басып кеткен, құрбақалар басып кеткен, Алланың жәндіктері батқан, судан сондай жыландар шыққан, осылардың бәріне сол кезде қорқатта, сол кеткен кезде қайттан бір қалпына келгенде, міне дәл осы заманды қазір біз осы білімді қауым бар, бүкіл біз діншіміз бар, соны қайталап отырмыз. Яғни біз перғауындар заманында сол қайталанып жатыр. Кеше мына Астанада қар жауып жатыр, тағы да мына маусым айында ертең Астанада қар жауатын болады. Бұның бәрі неден пайда болады? Айтпақшы, балықтар да өліп жатыр. Балықтар өліп жатыр, жыландар шығып жатыр. Осы Астанада Ешім бойында мен үш балық көрдім. Ол неге? Бұл қазіргі осы уақыттағы біздің мына осы заманға сай Алла Тағаланың әрбір елге жалпы жер беті мен не түсірген өзінің жобасы болады. Жер бетін қандай жағдайда біз қалай уақытқа бейімделуіміз керек? Біздің барлық мақсатымыз уақытқа бейімделуіміз керек. Яғни сол уақытқа сәйкес өмір сүре білуіміз керек та. Біздің қазір уақытымыз бөлек, өзіміз бөлек өмір сүріп жатырмыз. Осындай жағдайда қазір болып жатқан мінекей бүкіл саясаттың, мынау экономикалық дағдарыстың барлық нәтижесінде осының бәрі Алла Тағала мынау бүкіл арабтар азған кезде өзінің қыздарын өздері көміп сондай дәрежеге жеткен кезде оның ортасынан адамдықтың үлгісін шығарған. Ол Мұхаммед пайғамбарды соңғы пайғамбар деп, яғни пайғамбарлар деген ол адамдықтың жоғарғы үлгісі. Мінекей сол адамдықтың жоғарғы үлгі 124,000 үлгі бар. Яғни біз үйренетін адамдықтың 124,000 сипаты бар. 124,000? Иә, 124,000 сипаты бар. Сондықтан біз қазақта ғана оның есебі бар да, 124,000 пайғамбарларға деп Құран бағыштаймыз. Сол сияқты қазақ халқын өзің кезінде адамдығы арабтардан бұрын қалыптасып қалған халықпыз біз. Біз тек қана Құрандағы Мұхаммед пайғамбарымызбен сол сәйкестендіріп Құранды, исламды енді бір тұтас меңгеруге, біз бүкіл нәрсені діндердің басын қосуға үлгісін ғана алдық та. Керінше шариғат, мынау барлық жақсылық осындай адамның үлгілерін арабтар біздерден алды. Осындай жағдайында енді қазақ халқының қаншама осы сынақтардан өтті, біз енді бір кезеңден бір кезеңге жалғанып отырдық әлемге. Яғни біз әлемге уақытпен сәйкес өмір сүруіміз керек. Бізде мына ғылым, білім, ғылым болды, ғылым жоқ деген болмайды. Қазақта ғылым болды, ғылым сақталды, адамдықтың ғылымы мінекей. Адамдықтың ғылымы. Бұл ғылымның өзі екі түрлі бар. Міне ғылым болды адамдықты сақтау, жаратылысыменен сәйкес мына жаратылыстың құпияларын ашу мінекей. Осындай екі бөлініп кетті білім түрінде. Бірақ екеуінің басы қосылып отыру керек. Еуропалар мынау қазір жаратылысты құпия сырларын ашу, меңгеру, жаратылысты қуаттарды меңгеру еуропалықта қалды да, адамдық қуаттарды меңгеру қазақ халқында қалды. Міне сондай шарықтау шегіне жетіп, кейіннен кейін біз енді ол мынау жаратылысты меңгеру, құпия қуаттарды меңгеру деген бұрынғы уақыттарда біз көк тәңірге бағыну деген болған. Көк тәңірі, қазір айтамыз, көк тәңірі табындық дейді ғой. Сол кезде тәңірдің қалауымен жүру, яғни Құдай не айтады? Құдай тәңір деген Құдай ғой енді. Құдайсыз құрайсынбай деп айтқан кезде барлық істердің нәтижесі ол Құдаймен аяқталады деген сөз. Біздің қазіргі бүкіл өміріміздегі тіршілігіміз өліммен аяқталады да. Өлім дегенді біз ажал бөлек, өлім бөлек онысымен. Адамдық қасиетімізде бір сезімдік тұрғыда біз мың рет өліп, мың рет тірілуіміз керек. Яғни біздің теріміз мың рет түлеу керек.
Біз ақпараттарды, осы сезімдерді мың рет өлтіріп отырмыз керек. Өстіп, осылай жағдайда ғана біз адамдықтың жанның жоғарғы дәрежесін меңгеріп, бірақ енді тек біз жанды ғана болып қоймай, осы тәніміз ғана сақтап қоймай, біз міне мына жаратылысымен тағы да сәйкес өмір сүруіміз керек. Ол жаратылысымен сәйкес өмір сүру осы 30 елге біз ұқсаймыз деген бұрынғы елбасымыздың Назарбаевтың саясаты баста дұрыс болды. Қалайда біз әлемдік қолдады, біз әлемдік өркениетті меңгеруіміз керек, яғни әлемдік мына тұрмыстық тіршілік өркениет қой енді. Осыны меңгеру керек. Соның бәрін біз алып болдық. Балып қолғаннан кейін енді қазір ашыққандай біз ашыққан баладай, қанба ашықтан келген дейді, мына өзі мына аштықтағы дейді, үшірі өзі тоймай мәдемес деген сияқты, біз сондай тойымсыздыққа түсікті ала бердік, ала бердік, ала бердік. Қазір әлемнің барлық салты да, біздің әлемнің барлық осы қызылған бәрі осы қазақ елінің табылады да. Бірақ екінші жағы осында біз мына адамдық жағымызды ұмыттырдық. Адамдықты, яғни біздің елбасымыз ашықтан ашық әбілеспен саудаға түсті де дүниені алды. Кезінде Иса пайғамбарымыз көкте таудың басында аштық жасап, орады бекітіп, Алланың үкімін түсіп атқан кезде сөзде Ибліске айтқан ғой. Сен мынаны не істеп жатсың? Сен алда мен мына осы дүниенің бар байлығын берейін деген де көрсеткен. Осындай сен енді ел басқарасың да, патша боласың, осындай бүкіл ана пірғауын кезіндегідей, сен бар байлықты мынаны меңгертесің халыққа деген кезде Иса пайғамбар бас тартқан жоқ. Мен бұл адамдар тек қана нанменен. Енді оны айналып келгенде дүние тамақ кеп тіреді ғой. Біз қандай техника ойлап шығарайық, бәрін оны айналып келгенде сол бізге тамақ дайындап беруге ғана жарайды да. Міне. Қалған бұл біз қозғалысымыз бүкілін көлік көк тамақ тоқ деген. Біз дұрыс киініп тамаққа кеп тіреді да. Тек қана онымен ғана күн көрмейді. Құдайдың сөзімен де кіреді. Мен Құдайдың сөзін аламын. Рухани азығым деген. Ал енді сол жағдайда біздің елбасымызға елдің тағдыры берілді. Бұл енді мақтанатта біздің елбасының ақылдылығынан бәрі болды деп. Бұның бәрін аянмен ескертілген. Астананы да салдырған Құдай. Астананың ішінде осында көп осы ғимараттан қалай болып, осының бәрін аянменен түспенен оның сызбасы сызылған. Мінекей жоба. Біз сол жобаменен келдік те, бірақ осы салынған завод барлығының бәрі ол Құдайдың берген нығметі. Біз соны меңгеруіміз керек еді. Соның бәрін енді біз кәдімгі рухани тұрғыда хайуанға айналдық та, оның бәрін берекетін кетіп алдық. Міне қазіргі бүгінгі бітірілген жағдайымыз, біз енді біз рухани дағдарыс тұтқан ел сонан тығырыққа түсе алмай, сол дағдарыс әрбір отбасына, әр адам басына келді. Әр адам әсер етіп жатыр. Бәрі қазір осындай, міне өйткені біз өміріміз табиғатқа сәйкес емес. Біз жазда жадыр, көктемде күліп тыңдайық десек, көктем болған жоқ біздер үшін. Жазда енді жадырайық десек, оған тағы да түніміз суық, күндізіміз жылы, біз осы не істеріміз міне қалдық та. Сондықтан бізде адамымыз, жүрегіміз тынышсыз, бірдемен іздеп жүрміз. Енді ол сол іздеп жүргенін тағы да мына әбілістің ұрпағына айналған біздің білімді қауымымыз ол неден деп отыр. Ол біз қазір мына ел билікті ауыстырсақ болды, осындай керемет нәрсені деп мына ел билікке таласу басталды. Бұл жағдайда енді Құдай бұның бәрін тыныш қарап қоймайды ғой, бақылап. Біз әруақтар осы жеткізіп жатыр, әр біз тілегіміз ойымды. Бұндай жағдайда тағы да біз енді шамалда болса рухани енді нен таңдауымыз керек. Біз енді мынау бұрынғы Назарбаев саясатының кезіндегі мынау озбырлық рухани кәдімгі жалғандықтан мүлде бас тарта алмағанмен де енді соған адамдыққа бейімделген нен тартамыз. Яғни бұл яғни өтпелі кезең. Сол өтпелі кезеңге біз ел билікті сайлауымыз керек. Құдай соған көмектеседі. Біз қазір қазақ халқына, қазақ халқын рухани тұрда өзгертіп, осындай дәрежеге ондай билікті таңдай алмаймыз. Ондай жоқ. Ондай басқаратын қазақ халқында әлі жоқ. Ол туылғандар бар, бірақ ол тәрбиеленіп, ол дәрежеге жете алған жоқ. Жете алмаған себебі біз ата жолын баста сол көктей солдырып қырықты. Өйткені ата жол арқылы мына Құдайдың хабарын осы зерттеп, осы қайсы дұрыс, қайсы бұрыс деп халыққа тарату арқылы електен өткізіп барып, біз мына философиялық тұрғыда мектеп, ғылым мектебін ашып меңгеру керек еді, оның бәрін жойып жіберді.
Осыны біз енді жерден тұратын дайын Алла Тағаланың бізге қазақ халқына беріп қойған қуаттар бар, әлемде жоқ. Кеше енді мына бейне көріністерде көріп отыр, орыстар Түркістанға ағылып отыр. Москвадан самолетпен келді. Олар не деп отыр? Олардың ішкі дүниесінде сол нәрсені іздетіп келіп отыр. Осындай әлемнен тартылатын тартылыс күші, ең жоғары тартылысы ол Арабияда емес, ол қазақ елінде тұр. Арабтардың өзі қазақ жерін әуелі зираттап барып, сосын барып қазылықтың дұрыс болатынын түсінетін заман. Себебі араб елінде де қазір су апаттар болып жатыр, ертең құм апаты болады, қалаларды құм басып тастайды, жоғарғы мына қабат биік ғимараттардың бәрі жанады, әртүрлі адам қорқыныштар пайда болады. Қазақ жерінде де қазір ертең міне маусым айында ертең мына біз сайлауға қатыссақ Астанада қар жауады. Мына дауыл соғып бүкіл дүниені бәрін қирату керек еді, бірақ енді оның да біз мына ел билікке дайындық саясатын мүмкін Алла Тағала оны тоқтатып тұрған шығар. Көрдің бе, біз осындай Алла сарпанға түсіп жатқан кезде тағы астанамыз қирап, я болмаса мына су апаты болу керек еді, сел жүру керек еді. Осылардың бәрі қазір тап тыныш тұр, бірақ ол міндетті түрде жер жарылысып жатыр, жыландар қазір көшіп жатыр, балықтар өліп жатыр. Бұның бәрі неге? Енді олар қашып жатыр, жерден қуат бөлініп жатыр. Жердің ойпат жерлер ашылады, жерде жарылыс басталады, қазір адамдардың бәрінде тыныштық жоқ, біреуінің басы ауырып жатыр, біреуінің жүрегі ауырып жатыр, біреуінде осындай қорқыныштар кіріп ұйқысынан түнде шошып оянып жатыр, осындай жағдай алпарыстар болып жатыр. Бірақ осылардың бәрін осының емінде шарасында кілтінде бұны қалайтын қазақ халқына осыдан 15-20 жыл бұрын түсіріп қойған. Соны меңгерген бізге аз ғана топпыз бар осы. Ата жол болып қазір осыны меңгеріп біз тып тыныш қандай бір қуаттар келсе де сол біздер үшін нығметке айналатын, біздер үшін рухани азыққа біз дәрежеге жеттік. Осыны біз енді халыққа таныстыру мақсатында мына сенің де осындай еңбек етіп жатқаның, біз қалай да бір адам болсын да бір соны біз құлағына жетсе соны меңгерсе деген. Енді бұл жерде қазір енді көп сұхбаттар туындап жатыр. Өткенде мына көгілдір экранында келіп кетті ғой, ел билік саясаты қалай болады, кім сайланады деген. Осы мақсатта енді бізді енді қарап отырмай, өйткені кімнің ел басшысы, қандай ел басшы болу, ол біздер үшін де өте мұқтаждық қазір. Маңызды. Себебі қазір ел басы бұрынғы Назарбаевтың саясаты дүниелік тұрғыда көп нәрсе дұрыс, оны жоюға болмайды. Соны шаруашылықты, соны әрі қарай жалғастырып алып кететін ел басшы болу керек. Егер де ол шаруашылық жалғастырып алып кететін десе, оның бәрі қазір сол Назарбаев мектебінен тәрбиеленгендер, көбілерінің көбісі олар жемқор, оларда сол рухани ешқандай мынау ең үлкен деген Сапарбаев, мына Көшербаевтардың өзінде рухани мынау деңгей жоқ. Яғни олардың имандары сол бала кезде алған тәрбиемен байланып қалған. Шірік иман. Имандар шіріген, олар иманын жаңалап, жаңадан ол иман жинамағандар мінекей. Сондықтан олар қазір ел басшы қылып сайлағанмен де осы қазіргі Нұрсұлтан ісін қайталайды. Екіншіден осы өзінің озбырлығын рухани қазақ халқы осындайға жеткізгенін қалай да өз өлгенше жасыру үшін қазір біздің елбасымыз Тоқаевты мынау кәдімгі кім айтып жүр ғой, әбіләз мебіл деп. Мен онша сенбейтінмін, шынында сол Тоқаевты осындай қалай да сайлатып көлеңкеде отырып соны жүргізбек, бірақ оны Құдай қалап отқан жоқ, Құдай оны істетпейді. Тағы да айтып жатыр, осы сол Тоқаевтың орнын ертең ауыстырады да өз қызын Сараны қояды деп отыр да, кімді, Дариғаны қояды. Бірақ оны да Құдай істетпейді, өйткені Дариғаға да үкім түсті, Нұрсұлтанның өзіне де үкім түсті. Нұрсұлтанға ақшаңды халыққа көрсет, жария деп отыр, халықтың алдынан кешірім сұра деп отыр. Дариғаға үлкен ертең ауыр қыспақпенен сен өз отбасыңның өзің қайғысымен келесің деп отыр. Қайдыңдар? Сол Нұрсұлтанның өзінен қыздарының өзі осы көз түрінде өздерінің қыздарын, балдарын қалай азапқа түскенін оны көрсетемін деп Құдай уәде беріп отыр. Құдай уәдесін танбайды. Бұндай жағдайда көрдің бе? Бұндай жағдайда біз оған қуанудың қажеті жоқ. Қалай да біз оны бейімдеу керек. Басында тағдыры халқында. Бұл тағдыр ердің атын ертең қайталанады, екінші ел басынан қайталанатын. Сонымен біз енді Құдай Алла Тағаладан сұрап отырмыз.